Біздің сауалымыз Қазақстан Республикасының премьер-министріне жолданады. Құрметті Асқар Ұзақбайұлы, біздің бүгінгі депутаттық сауалымызға өңір дихандарының көтерген суармалы ағын су мәселелері арқау болып отыр. Жамбыл облысында пайдаланатын ағын су ресурстарының 80% көршілес Қырғыз Республикасының аумағында бастау алып, су Талас трансшекаралық өзендер арқылы беріледі. Қазақстан Республикасы мен Қырғыз Республикасы арасындағы су қатынастары 2000 жылы 21 қаңтарда бекітілген мемлекетаралық келісім мен ережелер негізінде реттеледі. Сала бойынша елімізде жүзеге асырылып жатқан ауқымды іс-шараларға қарамастан, сумен қамтамасыз ету мәселелері өте өзекті және шекаралас мемлекеттің су саясатына тәуелді болып қалып отыр. Қазсушар республикалық мемлекеттік кәсіпорны Жамбыл филиалының мәліметі бойынша 2020 жылы филиал жалпы ауданы 122 мың гектарға миллиард 25 миллион су үшін 2470 ауыл шаруашылық тауар өндірушілермен су жеткізу туралы келісім жасалған. Алайда ағымдағы жылдың сәуір айынан қыркүйек айына дейін 79,6 мың гектар алқапқа 550 миллион куб, яғни қажеттіліктің жартысы ғана қамтамасыз етілген. Жоспардың орындалмаудың бас себебі трансшекаралық көздерден келетін судың жетіспеушілігі. Өкінішке орай, жағдай жылдан жылға күрделене түсуде. Соңғы 6 жылда Қырғыз Республикасының су өзенінің бассейнінде сумен жабдықтаудың келісілген кестесін сақтамауы жүйелі сипатқа ие болып отыр. Сондай-ақ Талас өзенінен осы мерзімде су алу жоспары 80% болған. Нәтижесінде жоғарыда келтірілген мәселелер және ішкі қоймаларда жоспарланған көлемде судың жинақталмауы салдары суармалы судың болжамнан тыс тапшылығына әкелді. Бұл өз кезегінде ауыл шаруашылығы тауар өндірушілердің орынды наразылығын тудырған. Десек те, атқарушы органдар және филиал өкілдерінің су тұтынушылармен кездесулермен түсіндіру жұмыстары әлеуметтік шиеленіске жол бермеген. Бүгінгі күні Жамбыл облысы ауыл шаруашылығы басқармасы мамандары есебі бойынша 2020 жылдың вегетациялық кезеңінде су көлемінің төмен болуы облыста барлығы 2820 гектар құрайтын жүгері, қант қызылшасы, жоңышқа алқаптарынан жалпы құны 1 миллиард 300 миллионға жуық теңгені құрайтын 36,4 мың тоннадан астам өнім төмен алынып, шаруашылықтар еңбеккерлерінің күнкөріс тұрмыс тіршіліктері деңгейінің төмендеуіне елеулі әсер болып отыр. Құрметті Асқар Ұзақбайұлы, жоғарыда баяндалғандардың негізінде өңірдегі трансшекаралық шу Талас өзендердің су қорларын екі мемлекет арасында бөлу мәселелеріне байланысты төмендегідей ұсыныстарды енгіземіз. Бірінші, Қырғызстан Республикасы аумағындағы су қоймаларынан еліміздің су тұтынушыларының тәуелділігін азайту мақсатында Жамбыл облысы аумағында шу Талас өзендердің бойында жоспарланған үш жаңа су қоймалары құрылысының жобалық сметалық құжаттарын дайындауға 2021 жылға республикалық бюджеттен қаржы бөлдіруді ұсынамыз. Екінші, Қазақстан Республикасы мен Қырғыз Республикасы арасындағы келісім негізінде реттелетін мемлекет аралық су каналдары арқылы су берудің келісілген кестелерін орындау бойынша тетіктер құрылуы, келісімдердің пысықталуы керек деп ойлаймыз. Үшінші, шектес мемлекеттерден келетін су ресурстарының көлемін мониторингтеу, суды кешенді пайдалану мен қорғаудың бассейндік схемаларын нақтылау, жаңарту бойынша цифрландыру шаралары қабылдануы тиіс деп санаймыз. Қалыптасқан жағдайдың өзектілігі мен маңыздылығына байланысты ұсыныстарымызды ескере отырып, Қазақстан Республикасы үкіметі тарапынан тиісті шаралар қабылданады деп сенеміз. Депутаттық сауалымызға заңда белгіленген мерзімде жазбаша жауап беруіңізді сұраймыз. Құрметпен депутаттар Нұралиев, Қожамжаров, Орынбеков,
Мамытбеков. Рахмет.